Петропавлда Ринат Ибрагимов осымен 5-ші рет өнер көрсетті. Облысты филармонияға баритон дауыс иесінің өнерін тамашалауға 700-ден астам халық жиналды. 2 сағатқа созылған кеште бірнеше тілде 30-дан астам ән шырқалды. Толырақ тілші бейнематериалында. 700 адамға шақталған зал бүгін халыққа лық толы. Көрермендердің көп болғандығы сонша тіпті мұнда қосымша орындықтар да қойылды. Жерлестеріміз Татарстан мен Ресейдің халық артисі Ринат Ибрагимовтың концертін тамашалауға келген. Баритон дауыстың иесі 2 сағат ішінде 30-дан астам әнді орындады. Жиылған жұрт Ибрагимовтың әндері біздің балалық шағымызды еске салды дейді. Тыңдармандар арасында өнер иесінің жерлестері де бар. Ринат Ибрагимов менің жерлесім, мен россиянкам. Сосын келдім әдейі. Я очень рада, что я сегодня посетила. Ринат Ибрагимов көптің кумир ғой, оның өлеңдерін жас кезімізден білеміз. Бүгінгі концертіне мен қуана-қуана келдім. Очень приятно было, что он приехал в город Петропавловск. Мен оның концертіне бірінші рет келіп отырмын. Ринат Ибрагимовты кішкентайымнан танимын. Біз оның өлеңдерін естіп өстік қой, дауысы да ерекше. Аталмыш концерт аясында Ринат Ибрагимов ән салып қана қоймай, солтүстік қазақстандық тыңдарман үшін бірнеше тақырыпта өлеңде оқып берді. Солардың бірі ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған «Я слушаю отцовские пластинки», деп аталды. Гремят бои без сна, без передышки, но даже здесь, идя сквозь кровь и ад, влюбляются безусые мальчишки совсем еще молоденьких девчат. 2 сағат үзіліссіз жанды дауысты ән айтқан Ринат Ибрагимов көрермендермен әзілдесуді де ұмыт қалдырмады. Арасында билеп тілгерді. Өнер иесі петропавлдықтарға келесі келгенде қазақ тілінде ән орындаймын деп уәде берді. Татар әншісін құрметтеген халықтың ықыласында шек жоқ. Жиылған жұрттың алақаны тіпті шапалақ ұрудан да талмады. Бұл менің Петропавл сахнасында алғашқы өнер көрсетуім емес. Бұған дейін мен 4-5 рет келіп кеткенмін. Халық мені үнемі жылы ықыласпен қарсы алады. Концертімді мына соңғы әнім дегенді бірнеше айтқаннан кейін ғана аяқтаймын. Сахнадан әзер жібереді. Бұл өнерімнің бағалануы деп білемін. Петропавлдықтарға дән риза болған әнші солтүстік Қазақстанға тағы да келу жоспарда бар дейді. Айгер Мержанова, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.